Иә, жоқ, или мынамен, қайсысы удобно сізге. Осылай, бәріміз осылай, бас бармақпен. Ручкамен ұста деп тұр ма? Жоқ, бас бармақпен енді. Болды. Жоқ, мына жерге ручка жетпей қалды. Әйгерім, сен маған қарай бір ручка. Менікі неудобно енді. Мына жағын өзім істеймін. Не, артық па сізде? Бар, иә? Білмеймін, міне, бар менде, екі жағында бар ғой. Енді осыны бар ғой, құлатпауымыз керек қой. Бірлікке шақырады ғой. Қазір отырасыздар, тұрасыздар, жүресіздер оңға, солға, құлатпауларыңыз керек, жарай ма? Карандаш алдым мен. Ақырын, жай ғана былай не жасаймыз. Құлатпаңыздар, құлатпаңыздар. Түзу ұстаңыздар. Тұрамыз, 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 жүреміз оңға қарай. Жүреміз, жүреміз, жүреміз. Болды, керісінше жүреміз енді. Батпаймыз, батпаймыз. Әне, әне, батпаңыздар. Шыдамдылық, төзімділік керек. Енді тағы да отырамыз.